Alanga барганыма эч өкүн деймин. Мени соттаган мен халыктын аузун жаба алмайсыздар. Алаңга бара жатканымда халыктын Ресей аскери келе жатыр. Биздин аскер халыкка ок атпайтын болду деп әуежайга халык менен бирге барганыма эч өкүн деймин. Себеби сонун аркасында әуежайда не болганын өз көзүмөн көрдүм. Ол жерде аталмыш 20 000 террористтин біреуі де болмаған өз көзіммен көрдім. Мен кетіп қалғаннан кейін қандай да бір бұзақылар болған шығар, қандай да бір тағы да бассыздық, заң бұзушылық жасаған арнайы бір топтың, биліктің тапсырысымен жасаған азаматтар болған шығар. Бірақ менің көргенім ол өз елінің болашағына алаңдаған азаматтар болатын. Мен қаңтарда әуежайда ғана емес, 6-шы қаңтар күні алаңда да болдым. Алаңда болып, сол жерде тұрған азаматтардың талаптарын жазып алып, оларды да оқып бердім. Сондықтан, енді мен ойлаймын, бұл істің саяси тапсырысы бар деп, сосын ұзақ сөздің қысқасы, енді бүгін осы соңғы сөзге қатты дайындалмағандықтан, 25 мамыр күні өзімнің жазған постымды оқып берсем, бұл пост менің толықтай осы іс бойынша, елдегі жағдай бойынша, жалпы қаңтар бойынша позициямды көрсетеді. Ішкі бостандығы жоқ адам шынжырға байланған ит сияқты. Мен бұл елде сөз бостандығы, ой еркіндігі болмайынша, ешқандай да жаңа Қазақстан, ешқандай да жаңа демократиялы ел құрылмайды деп сенемін. Бүгін мені және қасымда отырған жігіттерді біздің қандай да бір қылмыс жасағанымыз үшін емес, біздің сөз бостандығымызды шектеу үшін, біздің ой еркіндігіміз үшін және біздің патриоттық сезіміміз үшін соттағалы жатыр. Шіріген, тиіп кетсен, қабырғасы ыдырап, шаңырағы ортасына түсуге шақ қалған жүйені жек көру, авторитарлы жүйені жек көру, елімізде позитивті өзгеріс болуын қалау, сол өзгерістерге іске асуға, атсалысуға тырысу, есі дұрыс, көзі ашық, көкірегі ояу азаматтың позициясы. Халықты, ал мен сол қарапайым халықтың бірімін. Толғандыратын проблемаларды ашық жазу, сол тақырыптармен митингтерге шығу, еріккендік емес, ол туған еліңнің болашағына енжар болмау. Жазықсыз азаматтарға, саяси тұтқындарға араша болып, олардың бостандығын талап етіп алаңға шығу, ол арыңның, намысыңның болуы. Тоқаев мемлекетшіл болу керек деп жиі айтады емес пе? Назарбаев салып берген сара жолмен жүріп, авторитарлық жүйені сақтап қалу, биліктен қол үзіп қалмау үшін билікті сынаған, биліктің қулық сұмдығын әшкерелеген азаматтарды қудалап қамау, бұл мемлекетшілдік емес, бұл әлсіздіктің белгісі. Саяси тазалау жүргізбеймін. Көшеден ешкімді билікке жібермейміз деу, ол бұрынғы жүйенің мүддесін қорғау. Жаңа жас, нағыз ел тұтқа болатын азаматтардан жеңіліп қалудан қорқу. Бәсекелестікке жарамсыздық. Осы тұста айта кететінім, Айнар Айдарханова менің қорғаушым осыны құптайды. Мен парламенттік сайлауға қатысқым келген кезде, маған прокуратура, бас прокуратура тарапынан кедергілер келтірді. Мен үй қамақта отырғанда тапсырған болатынмын парламентке қатысуға құжаттарымды ертеңгісін. Маған билік тарапынан бір кісі келіп айтты. Сот әлі болған жоқ, сот істансыз жатқан кез болатын. Сол кезде маған былай деп айтты. Сіз парламенттік сайлауға қатыспасаңыз, біз сізге бұл істе шартты жазамен құтылуға уәде береміз, гарантия береміз деді. Одан кейін дәл сол күні кешкісін мен жоқ деп жауап берген, дәл сол күні менің адвокатыма қайтадан хабарласып, қандай шешім қабылдадыңыздар деп сұраған болатын. Біз жоқ деп жауап бердік. Бұл тағы да бұл істің саяси тапсырыс екені белгілі. Жазықсыз азаматтарды азаптап, тіпті азаптап өлтіру, ол азаптағандарды жауапқа тартпау, бұл сол қылмысты құптау, яғни бірдей қылмыскер болу.
Ömür alma кезек екенін неге адамдар ұмытып кетеді екен? Адамзатқа қарсы қылмыстардың аяқталу мерзімі жоқ екенде естен шығармандырғандырыңыз жөн. Қаңтар көтерілісі кезінде қирату, шағу, жағу, өртеу жұмыстарын кім іске асырғанын Тоқаев және оның командасы қарапайым халықтың арасынан емес, өз қатарларынан іздесін. Өтіріктің құйрығы бір тұтам. Заман өзгерді, халық өзгерді, қазақ өзгерді, оянды және өтіріктің аяғы жаңа айтқандай бір тұтам. Шындық жуырда шығады. Халықты енді алдай алмайсыздар. Соңында айтарым, ақты ақ, қараны қара деп айту үшін біздің белсенділердің енді мынау айтып жатқан айыптарымыз бойынша біреу қаржыландырды дейді ғой, біреу артында дем беріп тұр деп ойлау надандық. Кейде абақтыда отырған біздің жігіттер емес сіздер ме деп қалам. Ішкі бостандығы жоқ адам шынжырға байланған ит сияқты емес пе? Ал мен бүгін енді сот соңғы сот қой, менің бұл соңғы сөзім. Мен енді соттың қандай шешім қабылдайтынын білмеймін. Бірақ мен өзімнің әуежайда да, алаңда да ешқандай заң бұзушылық жасамағанымды білемін. Және менің қасымда отырған, және мені күнделікті осы соттарға келіп қолдайтын халық, тәуелсіз журналистер бәрі біледі. Осы отырған кісілердің барлығы қаңтар көтерілісінің қарапайым халық емес, белсенділер емес, арнайы бір топтың ұйымдастырған, яғни заң бұзушылықтарды айтамын, ұйымдастырғанда бәріне белгілі. Сондықтан, егер сот тәуелсіз болса, менің барлық қойылған жаланы алып тастап, айыпты алып тастап, толық ақталамын деп сенемін. Бірақ егер... Бірақ егер сотталып жатсам, прокурор мырза сұрағандай 5 жылға сотталып жатсам, онда жаңа айтқанымдай бұл тек қана саяси тапсырыс емес, бұл расымен де менің аузымды жабу, менің тек қана сөз бостандығымды шектеу емес, мені ой еркіндігімнен айыру. Бірақ бізді соттағанмен, жалпы өз басымды айтам, мені соттағанмен ешқандай қалай айтсам болады, халықтың аузын жаба алмайсыздар. Егер бүгін әйгерім қамалса, ертең басқа әйгерім шығады, басқа Есдәулет шығады, басқа Бешжан шығады, басқа Дидар шығады, басқа Күлтегін шығады. Біздің тәуелсіз журналистердің қатары күннен күнге көбейіп келе жатыр. Бәрі айтарым сол. Қолдауларыңызға көп көп рахмет.